Қызылорда облысы Қармақшы ауданының орталығы Жосалдың бір топ тұрғыны көше бойындағы электр бағаналарын құлақ алып тұрғанын айтып дабыл қақты. Ауыл тұрғындарының айтуынша, соңғы 3 жылдан бері жауапты мекемелерден еш қайыр болмапты. Әкімдер тыңдамайды. Райба Нұр Отан бастығыма ол да тыңдамайды. Сақалым сапсып неше бардым. Столымды көр қазір барып, құлайын деп тұр, үйіме қарай құлайын деп тұр. Кеше бардым, сотқа прокурорға жіберді. Прокурорға барсам, сотқа жіберді. Сонда мен не мазақтың ортада жүрген? Ауыл ішінде орнатылған бағандардың бірі құлаудың алдында тұрса, екіншісі үгітіліп жатыр. Электр бағандарының қазіргі жай-күйін қолмен ұстап көрсеткен ауыл тұрғындарының бірі Сағат Қосназар былай дейді. Аудан басшысы қыстай әкім бәріне бардық, арыздандық. Тастыбаев электр шеттің бастығы. Оған да бардық, ақша жоқ дейді ауданда. Мынау енді құлап бір адам шығыны болған кезде ғана қозғалатын шығар енді. Аудан басшылары келеді, басшылыққа да келеді. Мұны кімге айтамыз енді? Осында Назарбаев қайтамыз ба президентке? Электр бағандары құлап, үйімізді болмаса ойнап жүрген бала шағаны басып қала ма деп уайымдап отырған Жосалды кенті тұрғындарының назын Қармақшы аудандық электр торабының басшысы Нұрлыбек Тастыбаевқа жеткізген едік. Үстіміздегі жылдың шілде айында бізде күрделі және ағымды жөндеу жұмыстары жүреді. Осы Тоғанас Батыр көшесіндегі 6 электр бағанасы ауыстырылды деп жоспарлануда. Ресми өкіл Азаттық тілшісіне тұрғындарға қауіп төндіріп отырған электр бағаналарының ауыстырылатынын айтты. Бірақ ауыл тұрғындар көшедегі бағаналарды ауыстыруға бұған дейін де қаржы бөлінгенімен нәтиже болмағанын айтып, сенімсіздік танытты. Мен мынау енді мына қирап отыр ғой, басын кідерем. Біз ақшамызды ай сайын төлеп тұрмыз, сол ақшамызды білмеймін қайда кетіп жатқанын. Оңғар Саймасаев, Нұртай Лаханұлы, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.